сәлем достар қалайсыздар қалай жағдайларыңыз сіздермен бірге кореяда тұратын мен құлпынай бүгін сіздерге тағы да жаңа бейнежзумен келдім бейнежзның тақырыбын көріп тұрғандарыңыздай мынандай ыстық күннен қалай аман шығуға болады қалай үй жағдайында мынандай кондер қоспай ақ светтің ақшасын үнемдеп қалай салқын болуға болады кәрістердің қолдан жүрген амалдарын сіздерге айтатын боламын бейнежозбаны соңына дейін көрсеңіздер біреуіңізге болмаса біреуіңізге пайдасы тиетініне сенімдімін негізі мен айта беремін тағы да айта беремін ауылдың таудың қызымын ғой таудың қызы болғандықтан кішкентай кезімізде қанша жаздың күні ыстық болып жатса да жең ұзын киім киіп жүретінбіз өйткені таңертең кешке әжептәуір салқын болатын ал осы жолы қазақстанға барған кезде кәдімгідей қатты ыстық төбемізден шахшиып шығып тұрған күн бар ғой ыстығын мен көрген кезде таң қалып қайттым қатты ыстық қой деп әрине қазақстан ғана емес кореяда да ужасно ыстық кәдімгі шыққан терезеңізді ашып қалсаңыз ыстық ауа былай бетіңізге кіреді ғой соншалықты ыстық және күннің астында бес минут тұра алмайсың ана күн деген бақшиып шығып тұрады біз осындай көшіп келгенімізге бір жыл болған жоқ қой әлі көшіп келген кезде біз кондер құрғызған жоқпыз өйткені кондор құрғызудың ақшасы құрып келіп құрып беретін кісілердің еңбек бір үш жүз төрт жүз доллардай болғандықтан біз ақшамыз үнемдедік те ей ә, қой берші вентилятормен өмір сүре береміз деп құрған жоқ біз және де тағы құрмауымыздың себебі жолдасым да мен де кондердың астында көп отырып қалсақ басымыз ауырады кәдімгідей онша жақтыра бермейміз сондықтан құрмаған едік шыдап шыдап мынау желдеткішпен шыдап келдік те бір күні шілденің он бесінде ғой болды шыдай алмаймыз біз кондерсіз өмір сүре алмаймыз деп қанша қымбат болса да мейлі жасайық деп екі есе қымбатқа құрғыздық өйткені қазір нағыз сезон ол жұмыс жасайтын кісілердің барлығы қолдары бос емес бір апта бұрын резерв жасап қойып бір аптадан кейін келіп жасап берді и то қымбатқа жасап берді амал жоқ бәрібір не істейміз күн өте қатты ыстық сондықтан шыдауымызға тура келді кондер қостырып алдық қазір кондир қосып отырамыз бірақ сонда да үйде тек қана бір кондер ғана емес вентилятор екеуі бірге айналып тұрады соншалықты өте қатты күн ыстық болып бара жатыр негізінде әрине қазір ойлаймын тек қана корея қазақстан ғана емес бүкіл әлемде климат өзгеріп жатқан сияқты қысы қыс сияқты емес жазы өте қатты ыстық әйтеуір түсіне бермейсің иә осындай кезде негізі кәрістерде бұндай ыстықтан қалай қорғанған немесе қалай қорғанады бұрындары әлі күнге дейін қазірде ыстық бұлардың ырымдары сондай күн қатты ыстық болған сайын соншалықты қайнатылған қайнап тұрған ыстық сорпа ішу керек деп ойлайды сонда ана ыстық сорпаны терлейсің ғой терің арқылы барлық жаман нәрселер шығып денің сау болады деп ойлайды расында да бұларда шілде айының он алтысы жиырма алтысы және тамыз айының қаншасы екенін білмеймін осы үш күнде ыстық сорпа ішетін күн бар ә, әр, әр дата әр жыл сайын өзгеріп тұрады осы біз он алтысы күні ыстық тауықтың етін қайнатып сорпа істеп іштік ал жиырма алтысында ішкен жоқпыз қалай үшіншісі қалай бітеді солай күн салқындайды деп ойлайды негізі бұл бұлардың бұл ырымдары екінші негізі бұрындары кәрістер сондай бізде де сондай болған ғой қатты ыстық болатын болса есігің алдына шығып жүр әсіресе папаларымыз ағаларымыз үстінде киімін шешіп арқасына мұздай су бірден салқындап алатын осындай болған бірақ қазір жер үй аз ғой біле барлықтарыңыз білесіздер барлығы көпқабатты үйде тұрады сондықтан баламыз келе садиктен немесе теквондодан ыстықтап терлеп оу ыстық терлеп жатырмын деп келсе бірден салқын душқа түсіріп алсаң мәз болып қалады осылай салқын душқа түсу арқылы терлегенді басуға болады немесе әрине түрлі түрлі мини қолға ұстауға ыңғайлы желдеткіш пен вентиляторлар қолмен мынандай желдететіндер өзіңіз желдетіп жүретін немесе қазір түрлі вентиляторлар шығып кеткен қандай мойынға мойныңызға сап қоясыз өзі айналып тұра береді зато бетіңіз салқын рахаттанып жүресіз кожаңыз құртылмайды және де қолыңызға ұстап жүретін вентиляторлар да бар немесе мойныңызға асылып қоятын вентилятор да бар қазір кәрістер телефонмен бірге қосымша міндетті түрде ұстап жүретін осы мини вентиляторларды өте көп ұстап жүреді жаңа мен желдеткіштер мини вентиляторлардың барлығын егер сіз кореяда болсаңыз сеулде инсадон қаласында түрлі әде, әдемі әдемі сувенирлер сатады ғой сол жерден барып алсаңыз болады немесе түрлі дайсо магазиндерінде тіпті интернеттен де барлық жерден табуға болады қол жетімді терлемейсіз жаурамайсыз осылай жақсы өте жақсы ыңғайлы бұрындары негізі үлкен апа аталарды жаздың күні біз қай жерден көп кездестіретінбіз бізде де сондай кәрістерде де сондай талдың астынан көлеңкелерде отырып алып әңгіме айтып отыратын үлкен кісілерді көрсек қазір талдың астынан бірде бір үлкен кісіні таппайсың ол қазір үлкен кісілерді қайдан табасыз банктің ішінен больницалардың ішінен жер асты базарларының ішінен метролардың ішінен табасыз неге себебі осындай қоғам орындарда кондорды өте қатты суық қылып қосып қояды яғни үйдегі светтің ақшасын үнемдеп не істей аласыз тегін барып салқын жерде демала аласыз біз мына үйге көшіп келмей тұрған кезде бұрынғы үйімізде ә, жаздың күні біз 200 доллардан аса светтің ақшасын төлеген күндеріміз де болған бір айға себебі кондорды 24 сағат қосатындықтан светтің ақшасы өте көп шығатын мына, мына үйде светтің ақшасы одан бетер көп шығады себебі сәл үлкенірек үй болғандықтан қорқып отырмыз келесі айда қанша светтің ақшасы шығатынын бірақ әлі бір ай болған жоқ қосқанымызға егер осылай светтің ақшасын үнемдегілеріңіз келетін болса онда жаңағыдай қоғамдық орындарға барсаңыз болады мен күніге метроғ мен жұмысқа барамын келемін басқа қыламын метроға көбірек мінемін ғой сол кезде міндетті түрде өзіммен бірге жұқа жеңіл жүзін кардиган алып алуға тырысамын себебі сыртта қанша ыстық терлеп мінгеніңізбен метроның ішінде 5 минут отырып бассаңыз болды уже жаурай бастайсыз өйткені кондерді өте қатты қосады қатты қосқан соншалықты жаурап отырамыз сондықтан сыртымыздан жеңіл киім киіп алуға тырысамыз кейде апа аталар жер асты базарларында метоның кіре беріс жерінде отыр нем отырып алып әңіме айтып көрсем ей үйлеріңдегі светтердің ақшасын үнемдеймін деп осы жерге отыр екен ғой деп күліп қоямын менде осындай амал ...дар да бар негізінде тағы бір қызықты оқиғалар бар кәрістердің ырымдары бар жаздың күні енді бір біріне күн қатты ыстық болғандықтан бір біріне сөйлеуге қорқып сөйлесе ашуланып кетіп сөйтіп жатады ғой сондықтан көбінесе кәрістер жаздың күні күннің ыстығынан тағы бір қорғанудың амалы қорқынышты кинолы, кинолар көру деп ойлайды екен күлем ғой қойшы ондай амалы да бар ма не деп және ең соңғысы және бұл ғылыми дәлелденгені кореяда бүкіл үлкен передачаларда айтып жүргені мынау no, вентилятор бар ғой үйдегі сол вентилятордың моторы бар ғой артында сол моторына сіздер жаңағы үйде пивадан, сырадан немесе түрлі сусындардан кола спрайттардан қалған консерв бутылочный ыдыстары бар ғой сол ыдысты жуып скотчпен моторына байлап қойсаңыз жаңағы вентилятордан салқын ауа шығады екен егер сіз оны байламасаңыз бірінші вентиляторды қосқан кезде 40 градуста айналып тұрса ыстықтықта оны қалай қосасыз қалай байлайсыз солай 30 градус 28 сегіз градусқа шейін түседі екен бір күні жұмыстан келе жатсам жолдасым қоқыстан жаңағы пиваның ыдыстарын алып келе жатыр да көзім банка адам позорын шығарып не істеп жатырсыз деп сөйтсем жолдасым ішпейді ғой білеі ой сөйтіп қоқыстан лып келі жатыр екен қазір көресің деді үйге келіп тазалап жуды да вентилятордың мотордың үстіне скуштап жатыр да не істеп жатырсыз сіз десем күледі мына видеоны көрсетіп жатыр маған міне осылай істесең вентилятордан салқын ауа шығады екен и үй бірден салқындайды екен деп, деп күліп жатыр да оны естіп сіздің ойлап таппайтыныңыз жоқ осы десем шынымен жасап көр дейді да дй жасап көрсек де салқын ауа шығып жатыр екен айтамын да осы кәрестердің ойлап таппайтын жоқ деп негізінде әрине ә, әр әр жыл мезгілінің өзінің беретін бір керемет әсері де бар и бір қинап қоятыны да бар ғой мысалы қыстың күні суық жаздың күні ыстық деген сияқты үй жағдайында көбінесе түрлі мұздарды қолданады егер сіз ә, светті светтің ақшасын үнемдеп мен үй жағдайында салқын ұйықтағым келеді салқын жүргім келеді дейтін болсаңыз онда тоңазытқышқа мұздарды толтырып қойып қойып баклашке суларын бәрін мұздатып алып жастықтарының үстіне қойып үстінен сүлгі құйып ұйықтайтын адамдар да бар тіпті сол баклажканы сүлгіге орап орап алып құшақтап ұйықтайтын адамдар да бар салқын ұйықтаймын деп үйінде кондиор жоқ студенттер солай жасайды деп естігенмін солай ұйықтауға болады немесе мұзды қосып түрлі мұз қосылған сулар сусындар ішуге болады мен кейде кофшектарға барып өзіме кофе тапсырыс берген кезде маған ыстығын беріңізші десем сатушы түріме екі рет қарап екі рет қайталап сұрайды ыстық па деп өйткені бүкіл кәрістер мұздай алады да мен неге ыстығын аламын себебі мен мұздайды ішсем бірінші басым ауырады екінші ішім ауырады біз әбден күннің ыстығында да ыстық шай ішіп үйреніп қалған қазақпыз ғой сондықтан мен әлі күнге дейін ыстық кофе ішемін бәрі күледі ғой Жолдасында осындай күнді ыстық кофе қайтіп жшесің деп күледі маған кейде бірақ кәрістер бәрі мұз қосылғандарын ішіп жүреді осылай ыстықтан да сақ, сақтанады деп айтсам болады жаздың күні қарап отырсақ бір ақ ай қалыпты жаздың бітуіне сондықтан бұл қалған бір айды жаз мезгілін есте қалатындай керемет етіп өткізіңіздер деп айтқым келеді бастысы күннің ыстығына көп шығып мұрныңыздан қан ағып әлсіреп ауырып қалмас үшін жаңағы мен айтқан а, вентилятор мини вентиляторды қолдарыңызға көтеріп жүріңіздер немесе салқын душпен жуынып жүріңіздер деп айтамын өйткені күннің ыстығында күні, күні бойы жұмыс істеп жүретін болсаңыз ертең ауырып қалуыңыз әбден мүмкін бүгінгі ба? бір адамға болмаса біреуіңізге көмегі тиді деген үміттемін ыстық жаздан деніміз сау аман есен шығайық барлықтарыңыз жақсы көремін сау болыңыздар